Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Бербай Ружан, 408 курс студенті. Бүгінгі менің көрсететін тағдым өкпе аускультациясы және де тыныс алу жиілігін санау. Жалпы бізде өкпе аускультациясы салыстырмалы перкуссияның нүктелерімен жүргізіледі. Негізгі өкпе аускультациясының негізгі мақсаты физиологиялық тыныс пен патологиялық тыныстың бар жоқтығын анықтап, науқасты тексеру болып табылады. Жалпы бізде өкпе аускультациясына қойылатын негізгі талаптар: бірінші, бөлме жарық болуы тиіс, бөлме жылы болуы тиіс және де тыныш болуы тиіс. Бізге негізі керекті құрал жабдықтар фонендоскоп керек болады. Яғни бірінші біз қолымызды өңдеп, жуып, өңдеп болғаннан кейін пациентпен танысамыз. Пациенттің барлық жарамын түсіндіріп, пациенттің келісімін аламыз. Жалпы бізде өкпе аускультациясы салыстырмалы перкуссияның нүктелерімен жүргізіледі. Бірінші, фонендоскопты құлағымызға киіп, фонендоскоптың ұстап көреміз және жылы болуы тиіс. Яғни бастаймыз. Салыстырмалы перкуссияның жолы бойынша бірінші, бана үсті, ойығы, оң жақтан бастаймыз. Одан кейін бұғана асты, орташа тыныс алуын сұраймыз. Тыныс алыңыз. Одан кейін линия парастерналис сызығы бойында, яғни линия медиакулярис пен линия стерналис екеуінің ортасындағы сызықта екінші қабырғалыққа қоямыз. Орта. Одан кейін үшінші линия медиаклавикулярис бойымен үшінші қабырғалыққа қоямыз. Бірінші қабырғалық, екінші қабырғалық және де үшінші қабырғалық. Тыныс алу сұраймыз. Дәл сол жерде бірінші, екінші, үшінші қабырғалық. Одан кейін ары қарай мына жақта жүректің тондарымен сәйкес келіп кетеді, сондықтан біз жауырын ойығына келеміз. Қолыңызды басыңызға қойыңыз, екі қолыңызды. Яғни жауырын ойығынан бастаймыз. Линия аксилярис бойымен төртінші қабырғалық, бесінші қабырғалық. Линия аксилярис медиа мен линия аксилярис медиа мен сегізінші қабырғалыққа сәйкес келеді. Содан соң артына өтеміз. Бұлай симметриялы түрде өлшеп шығамыз. Артқа қарауын сұраймыз. Содан соң біз жауырын үстіне енді бір-бірімізді құшақтауын сұраймыз. Жауырын үстіне егейтеміз. Оң жақтан бастаймыз. Бірінші, демалуын сұраймыз. Орташа. Екінші. Одан кейін жауырын аралықтар, жоғарғы жауырын аралық. Симметриялы түрде екі жақтан. Ортаның жауырын аралық. Төменгі жауырын аралық. Демалуын сұраймыз. Одан кейін жауырын астына еңкейеміз. Сосын жауырын астына. Сосын еңкеуін сұраймыз. Тыныс алыңыз. Бізге осы нүктелер бойынша өкпе аускультациясы жасалады. Жалпы бізде аускультация естілетін негізгі тыныстар бізге екіге бөлінеді. Физиологиялық тыныстар және де патологиялық тыныстар. Физиологиялық тыныстар бұлар негізгі, яғни оларға визикулярлы және де визикулярлы тыныс және де бронхиальды жатады. Визикулярлы тыныс бұл
яғни өкпе беткейінің барлығында естіледі. Жаңағы біз аталып өткен нүктелерде Ф дыбысына ұқсас өте жұмсақ үрлемелі дыбыс қалдырады. Яғни альвеоллардың тыныс алған кездегі керілуінен қабырғасынан осы дыбыс шығады. Одан кейін бронхиалды тыныс. Бронхиалды тынысты анықтаудың да өзінің нүктелері бар. Бірінші нүкте бізде қалқан тәрізді шеміршектің екі шетінде латеральды қараймыз. Дем алыңыз, аузыңызды ашып дем алыңыз. Сосын аузыңызды ашып дем алыңыз. Одан кейін мойындырық үстінде аузын ашып дем алыңыз қойымыз. Үшінші нүкте бізде бірінші және де екінші қабырғалықтар төске өте жақын жерде, яғни бұл төртінші нүкте деп аталады. Үшінші нүкте аузыңызды дем алыңыз. Яғни бұл трахея сәйкес келеді. Одан кейін бізде төртінші нүкте басқа қарай тағы төске жақын жерде, соның бойымен төмен түсеміз, аузын ашып тұрмыз. Бесінші нүкте бізде жетінші мойын омыртқа нүктесі. Сонда екеміз. Мойын омыртқасының локальды аузын ашып боламыз. Одан кейін алтыншы нүкте үшінші, төртінші кеуде омыртқасының тұсында. Бірінші, екінші, үшінші кеуде омыртқасының тұсында. Яғни бізде бронхиалды тыныс Х дыбысына ұқсас қатаң түрде естіледі. Бронхтың проекциясына сәйкес келеді. Жалпы бізде енді патологиялық тыныстар бұлар әртүрлі болуы мүмкін. Сырылдар, крепитация, перикард, плевра шуы тәрізді дыбыстар естілуі мүмкін әртүрлі патологияларда. Міне осылайша жүргізіледі. Екінші бізде тыныс алу жиілігін анықтау. Ол үшін бізге керекті құрал-жабдықтар секундомер, сонымен қатар тіркеуге арналған аппарат қажет болады. Негізгі тыныс алу жиілігін анықтау бізде өте маңызды. Қалыпты жағдайда 16, 18, 19 немесе 20 минуттан болады. Бірінші біз пациентті қалыпты жағдайда отырғызамыз, яғни жағдайына байланысты болады. Сосын пациенттің білезігіне, яғни жаңағы пульс өлшегендей қаржылық артериясына қолымызды қоямыз. Өлшегендей болып, эпигастральды аймаққа қоямыз. Яғни білдірпей, пациенттің назарын басқа жаққа аударамыз. Сол арқылы кеуде тұсымен эпигастральды аймаққа қойған қол арқылы тыныс алу жиілігін анықтаймыз. Яғни бір тыныс алу мен бір тыныс шығару бір реттік тыныс алуға кіреді. Сонымен қатар алынған мәліметтерді 1 минутта өлшенген қалыпты жаңағы тіркемеге тіркейміз. Қалыпты жағдайда жаңа айтқандай тыныс алу жиілігі 16, 19 немесе 20, көбейіп кетуі тахипноя деп аталады, азайып кетуі бардипноя. Яғни 20-дан көп болса тахипноя болады, төмен болса бардипноя болады.